Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Жадыра Жандарбек қызы. Елорда жаңалықтары. Елде соңғы бір жарым айда басты жаңалық қайналған COVID-19 жұқпалы инфекциясы екінші орында қалды. Қазақстан билігінде айтарлықтай ауыс түйіс орын алуда. Басты жаңалық, мереке күндері президент Қасым Жомарт Тоқаевтың парламент сенатының төрағасы Дариға Назарбаеваның өкілеттілігін тоқтатуы болды. Сөйтіп Назарбаева сенаттағы жоғары лауазымнан кетті. Ал аптаның бірінші күні мемлекет басшысы көпке созбай сенат төрағалығына Мәулен Әшімбаевты тағайындады. Бұдан басқа да бірқатар тағайындаулар орын алды. Ақордадағы ауыс түйіс жайында Әселім Қалкен баяндайды. Карантин талабын сақтап, мамырдағы мерекелердің басын үйде қарсы алып жатқан қазақстандықтар үшін тосын сый орын алды. Ақорда биліктегі электоратқа өзгеріс жасады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев сенат төрағасы Дариға Назарбаеваның өкілеттілігін тоқтатып тастады. Назарбаева сенат төрағасы лауазымында бір жыл отырды. Әрине, тұңғыш президенттің қызы Дариға Назарбаеваны осыншалықты жоғары лауазымнан ысыру қоғам үшін күтпеген жағдай болды. Ақорданың бұл шешіміне не себеп болды? Енді Дариға Назарбаеваның тағдыры не болмақ деген сұраққа әзірге нақты жауап жоқ. Мемлекет басшысы тек Назарбаеваға атқарған қызмет үшін алғысын жариялады. Ал ел саясаттанушылары өз болжамдарында нақты пікір айта алмауда. Сарапшылар елде екінші адам міндетін атқарып келген Дариға Назарбаева Нұр Отан партиясының басшылығына келуі немесе вице-премьер ретінде үкіметке оралуы ықтимал деген ойларын жариялады. Әзірге экс-спикердің мәселесі ашық түрде қалып отыр. Ал сенат төрағалығына Ақорда Мәулен Әшімбаевты тағайындады. Президенттің баспасөз қызметінің хабарлауынша, бүгінге дейін президент әкімшілігінің басшысының бірінші орынбасары қызмет атқарып келген Мәулен Әшімбаев енді парламенттің жоғары палатасын тізгіндеді. Су жаңа спикерді сенаторларға президент өзі келіп таныстырды. Бізге басшылардың жаңа буының тәрбиелеу керек. Елдің мүддесін ойлайтын мамандар болмаса, бастамаларымыз нәтижесін бермейді. Маңызды реформаларды жүзеге асыруда парламенттің, әсіресе сенаттың рөлі де құзыреті де ерекше. Өздеріңізге мәлім, менің жарлығыммен сенат депутаты Дариға Нұрсұлтанқызы Назарбаеваның өкілеттігі тоқтатылды. Ол сенат төрағасы ретінде бір жылдан астам белсенді әрі жемісті жұмыс істеді. Сол үшін Дариға Нұрсұлтанқызына ризашылығымды білдірдім. Құрметті сенат депутаттары, менің жарлығыммен Мәулен Сағатханұлы Әшімбаев сенат депутаты болып тағайындалды. Конституцияның 58-ші бабының бірінші тармағына сәйкес парламент сенатының төрағасы лауазымына Мәулен Сағатханұлы Әшімбаевтың кандидатурасын ұсынамын. Ол мемлекет қызметінің қыр-сырын жетік меңгерген, ұзақ жыл түрлі салада жемісті және тиімді жұмыс атқарды. Парламент жұмысын жақсы біледі, әрдайым өзіне жүктілген міндеттерді абыроймен атқарып келеді. Мемлекеттік қызметтегі тәжірибесі мол. Сондықтан бұл қызметті абыроймен атқаратынына күмәнім жоқ. Әшімбаев бұған дейін бір қатар беделді қызметтерді атқарып келді. Соңғыларын еске салсақ, парламент мәжілісінің депутаты, Нұр Отан партиясының басшысының орынбасары қызметінде болды. Өткен жылдың соңында ғана президент әкімшілігіне барғанды. Енді міне жоғары палатаны басқарады. Осы президентіміздің саясатын заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз етуге мен бар күш-жігерімді саламын деп бүгін сіздердің алдарыңызда уәде беремін. Саясаттанушы Ерлан Сайыров саяси менеджменттің сапасын арттыруда Әшімбаевтың кандидатурасы ұтымды болды дейді. Саяси менеджменттің жұмысын әртараптандыру керек. Міне осы тұрғыдан айтқан кезде біріншіден Мәулен Сағатханұлының сенаттың төрағасы болуы ол ақылға сыйымды. Менің ойымша бүгінгі таңда осы сенаттың жұмысын біріздендіріп және де сенаттың жұмысын бүгінгі ауқымды әлеуметтік мәселеге бұру жөнінде ол кісінің жұмысы оңды болады. Жалпы ел аты жаман дертпен күресіп жатқанда экономикалық дағдарыс жағадан алған сәтте биліктегі бұл өзгерістің қажеттілігі қанша деген сұрақ туындайды. Әлеуметтік адамдардың әлеуметтік деңгейінің төмендеуі жұмыссыздық оның барлығы бірдей болады. Міне осы кезде элита бірегей және бірдей болу керек. Сонымен бірге осындай қиын қыстау кезеңде халықпен, қоғаммен, мемлекетпен бірге өткеру үшін ең бірінші элита өзінің темірдей берік, сонымен бірге екендігін көрсету керек. Қазіргі таңдағы ең негізгі мәселе бұл жердегі менің ойымша осы элитаны біріктіріп тұру.
Сондай-ақ, бір адамның қызметінен кетуі біраз лауазымды тұлғалардың бағын ашты десек болады. Мәулен Әшімбаевтың орнына президент әкімшілік басшысының орынбасары болып Дәурен Абаев жайғасты. Ал ақпарат және қоғамдық даму министрі лауазымы 46 жастағы Аида Балаеваға бұйырды. Балаева бұған дейін президенттің көмекшісі болғанды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, елордадан. COVID-19 жұқпалы инфекциясына ел ішінде таралуы тұрақталуда. Бұл жайында Қазақстанның бас мемлекеттік санитар дәрігері Айжан Есмағамбетова мәлімдеді. Соңғы мәлімет бойынша республикада қауіпті вирусты жұқтырғандардың жалпы саны 4000-ға жуықтады. Ал жазылып шыққандар саны 1100-ден асты. Індеттен 27 адам көз жұмды. Бас санитардың хабарлауынша соңғы 2 аптада жағдай тұрақталып, республика бойынша қауіпті індетке шалдыққан науқастар санының өсуі 7%-ден аспады. Яғни елде енгізілген карантиннің қатаң талабы өз нәтижесін беруде. Өздеріңізге мәлім, төтенше жағдайға байланысты мемлекеттік комиссия карантин ережесін жеңілдетіп, бірқатар кәсіпорындар бизнес субъектілерінің жұмысы жанданды. Дегенмен, эпидемиологиялық жағдай әлі де болса қатаң бақылауда болады. Ал осы сын сағатта алдыңғы шепте жүрген дәрігерлердің еңбегі орасан зор. Карантинде қамалып, сыртқа шығудан қалған қарттарға, жағдайы жоқ азаматтарға, мүгедектерге көмек қолын созған волонтерлердің қызметі бөлек әңгіме. Ал карантин талабын сақтауды бақылауда ұстаған әскерлер мен тәртіп сақшыларды қауіпті індетпен күресте ерен еңбек етіп жатқан жандар. Елордалық тілшіміз Әселім Халкенің дайындаған арнайы бейнематериалы пандемия барысындағы қаһармандар жайында болмақ. Еміне дауа жоқ, қайдан шыққан әзірге беймәлім вирус әлемді шарпыды. Медицина коронавирустың алдында дәрменсіз болып шықты. Оның көзін жоятын дәрі жоқ. Аты жаман аурумен ең алғашқы болып ақхалаты жандар бетпе-бет келді. Олардың жұқпалы ауруға шалдыққан науқастарды емдемеге құқы жоқ. Адам жанын сақтап қалу оның дәрігерлік міндеті, парызы. Бұл орайда қазақстандық дәрігерлер аянбай қызмет етуде. Елордалық жұқпалы аурулар бойынша дәрігер Динара Бектас алдыңғы шепте жүргендердің бірі. 7 жыл бойы дәрігерлік қызметіндегі ең қиын сәт осы. Сол кезде толық противотуманный костюммен жұмыс жасаймыз. Себебі бұның жаңағы жұғу қаупі өте жоғары. Сондықтан өте қорқынышты әрине. Дәрігерлер үстімізде медициналық жаңағы қызметкерлердің жұқтырып жатқандары да бар. Жаңағы 100% деп айтсам болады, 100%-қа жаңағы сақтану дәрежесінің бәрін қолданып жатқанымызға қарамастан жұғу дәрежесі өте жоғары. Бұл вирус тым тез қозғалады, адамның тыныс алу жолдарын қиындатып, өкпенің қабынуына әкеп соғады. Ал оған қарсы вакцина әлі дайын емес, дәрігерлер қолда бармен емдеп жатыр. Бізде енді қазір өзімізге арнайы шыққан протокол бар. Сол протокол бойынша бұл вирус инфекция болғандықтан противовирусный препараттармен емделіп жатыр. Әрине, кейбір бізде жатқан науқастардан кейбіреуі жаңағы бұл ауруға сенбейтін немесе жаңағы противовирусный емнен жаңағы бас тартып жатқан науқастар бар. Сондықтан сол тараптан да біз психологиялық көмектерге жүгінетін кездеріміз болады. Дәрігерлердің айтуынша, коронавирус созылмалы ауруларды қоздырып жібереді. Сондықтан мұндай науқастарды емдеу қиынға соғады. Ал оларға жазылып шыққаннан кейін қайта қалпына келуіне көп уақыт қажет болады. Таңнан кешке дейін науқастардың қамымен жүрген ақ халатты жандарға ауа өтпейтін қорғану киімдерін киіп жүру де оңай емес. Бірақ оны да еңсеріп жатырмыз, дейді олар. Динара кезекшілігі аяқталысымен бала шағасына хабарласуға асығады. Ол үшін балапандармен телефон арқылы сөйлесудің өзі ең қымбат сәт. Себебі дәрігер де ана, оның да отбасы ошаққасы бар. Карантин басталғалы бері 1,5 ай бойы балаларын көрмеген ол сағынышын жеткізе алмай көзіне жас алды. Әрине, өте сағындым. 2 кішкентай балам бар. 6 жастағы ұлым, және 4 жастағы қызым бар. Өте сағындым сені. 1,5 ай болды. Жанымды көрмегеніме. Сағындым, тек сізді осылай жаңағы видеохабарламамен тек сөйлесеміз.
қауіпті дерт жайлаған сәтте дәрігерлерден кейін алдыңғы шепте жүрген еріктілерді айтпай кету мүмкін емес. Бұл қиын сәтте табысынан айырылған әлеуметтік жағдайы төмен азаматтар, қариялар, мүгедектер сырттан қолдауға мәжбүр болып қалды. Оларға жан-жақтан көмек жасалуда. Вирустың қауіптілігіне қарамастан азаматтарға азық-түлік бетперде жеткізіп беру міндетін жастар өз мойнына алды. Бүгінде елордада 500 волонтер тегін қызмет көрсетіп жатыр. Еріктілер әртүрлі жағдайға тап болып жатырмыз дейді. Еріктілік қызметтің аясында әртүрлі жағдайды көріп, көз жеткізесің. Кейбір отбасылар болды, сөздің ішін керек, түсінбейтін сәттерде не үшін келдіңіз деп ұрсып беріп, бізге дауыс көтергендер де болды. Кейін біз волонтермыз, сізге көмектесуге жаңа азық-түлік пен маска келдік десек, одан кейін барып алғысын айтып, батасын беріп, бір кейбіреулер болады, алдамшы ақпаратпен алғысы келген жағдайлар да көп болды. Жағдай жақсы, пәтерлер де, коттедждерге барған кездеріміз де болды. Барып кіруге ұялып қалатын сәттер де болды. Біз ол кісілерге айттық, өкінішке орай біз сізге жаңа беген секілдіміз, бірақ базада тұрсыз, бірақ біз сізге бере алмаймыз. 13 жыл бойы қоғамның қауіпсіздігі үшін қызмет етіп жүрген полиция капитаны Мадихан Әлімқұл 5 баланың әкесі. Ол да таңнан түнге дейін үйдегі қария анасын, жұбайын, балаларын көруден қалды. Әрине, полиция үшін бұл қалыпты жағдай. Дегенмен карантин барысы тәртіп сақшыларының да жұмысын қиындатты. Өкінішке орай, карантин ережесін қасақана бұзатындар көп дейді ол. Әрине, бізде елімізде бұндай жағдай болмаған. Бірінші кезде қиындық болады әрине, халық бұрын бұндайды да көрмеген, түсінбеген кездері болды, заңға түсінбеген. Біз өзіміз соны түсіндірдік, карантиндік режим шарттарын бұзған жаяу жүргіншілер, көлік жүргізушілері, соның ішінде алкогольді және наркотиктік ішімдіктермен ішіп салынғандар. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні елбасына күн туған шақта аты жаман дерттен құтылу үшін әр азамат өз жауапкершілігін сезінуі тиіс. Жұмысқа барсаңыз да, үйде отырсаңыз да, санитарлық норманы, карантин талабын сақтаңыз. Сіздің деніңіз сау болса, қоғам да аман болады. Ал сіз үшін отбасын көрмей, өзіне қауіп төнсе де аянбай қызмет етіп жатқандардың еңбегін бағалаңыз. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Батыс Қазақстан облысында тағы 12 адамнан коронавирус анықталды. hw.coronavirus2020.kz Қазақстандағы коронавирус бойынша 4 мамырдың 09:20 уақытындағы эпидемиологиялық жағдайды жариялады. Елімізде коронавирус індетін жұқтырған тағы 44 жағдай тіркелді. Олардың 12-сі Батыс Қазақстан облысынан анықталған. Қазақстан бойынша коронавирус жұқтырғандар 3964-ке. Жетті. 12 адамның 2-у Түркістан, 1-у Батыс Қазақстан облысының және 2-у Шымкент қаласының тұрғындары. Барлығы да Ресей Федерациясында вақтылық әдіспен жұмыс жасайтын азаматтар. Ресей Федерациясымен шекарадағы Сырым және Тасқала автоөткелдеріндегі санитарлық карантиндік бекеттерде эпидемиолог мамандармен байланысты термометрия жасап сауалнама жүргізілген. Олардың еш шағымдары болмаған. Алгоритмге сәйкес эпидемиологтар жедел жәрдем шақырып карантиндік стационарға орналастырылады. Сонымен бірге коронавирус инфекциясы анықталған 7 адам медициналық қызметкер. Олар коронавирус инфекциясын жұқтырған адамдар мен қарым-қатынаста болған. Оның ішінде 36 медициналық қызметкер, 7 дәрігер, 12 медбике, 12 санитар, 4 буфетшісі, 1 дезинфектор. Медициналық қызметтердің жағдайы ауырын жеңіл түрімені 20, орташа түрімен 14. Емдеу диагностика және емдеу хаттамасына сәйкес жүргізіледі. Коронавирус белгілері әртүрлі. Тіпті вирус жұқтырғандар өздерін жайсыз сезінбеуі мүмкін. Дәрігерлер науқастардың індеттің жеңіл түрімен ауырып жатқанын айтады. Естеріңізде болса, 1 мамыр күні облыстық жұқпалы аурулар ауруханасында ем алып жатқан 30 шақты адам үйлеріне жіберулерін талап етіп, мекеме ауласына шығып кеткен еді. Жүргізілген ПТР зерттеу қорытындысында олардың коронавирус инфекциясын жұқтырғаны анықталған. Алайда олар өздерінде симптомдары байқалмайтынын айтып, медициналық мекемеден кетпек болған. Осы орайда Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасының мамандары пациенттерге түсіндіру жұмыстарын жүргізген еді. Бұдан әрі қатан режимінде өзіміз күшейтілген режимде жұмысымызды атқарып келеміз. Әр қайталап өтетінім, әр азамат егер де автоөткелде өтетін болса, міндетті түрде карантиндік стационарға жатылады. Одан әрі егер де оң нәтиже берсе, бұл ешқайда тарамай жұқпалы ауруханаға жатқызылатын болады ем алуға. Сондықтан құрметті облыс тұрғындары, баршаңызда да осы атқарылатқан шараларға да біздерге көмектеріңізді тигізіп, осы ең басты карантиндік шараларды сақтап, ешбір себепсіз жаңағыдай, егер де мына мүмкіндіктер беріп отқан кезде де осы тек пайдаланып, ешбір себепсіз жаңағыдай қонаққа бару немесе қонақ шақыру дегендерді
бүгінгі таңда тоқтатуымыз керек. Айта кетейік, облыста коронавирус инфекциясының алғашқы жағдайы 29 наурызда тіркелді. Бүгінде аурумен күрес бағытындағы жұмыстар жалғасуда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр 30 сәуір күні сағат 15:00 шамасында Орал қаласының маңында өрт шықты. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы генерал-майор Жаслан Жұмашевтың айтуынша, 7 гектарға жуық жерде құрғақ шөп жанып кетті. Өрттен зардап шеккендер жоқ. Қазіргі уақытта өрттің себебі анықталуда. Құрғақ шөптің жануының негізгі себебі өрт қауіпсіздігін сақтамаудан болып отыр. Жалының бетін қайтаруға 70-ке жуық өрт сөндіруші мен 20-ға жуық техника жұмылдырылған. Төтенше жағдай департаменті облыс тұрғындарына өрт қауіпсіздігі ережелерін қатаң сақтау қажеттілігі туралы тағы да ескертеді. Және тұрмыстық қалдықтар мен құрғақ шөптерді заңсыз өртеу фактілері анықталған жағдайда әкімшілік жазаның қатаң түрлері қолданылатын болады. Өрт қауіпті кезең басталғаннан бері ағымдағы жылы облыс аумағында жалпы ауданы 927 гектар болатын 2 орман өрті және 92 табиғи жану тіркелді. Күн райы жылынған кезде табиғат аясына барып, отбасылық демалыс ұйымдастыратын жандар да бар. Бірақ қазіргі жағдайға вирус таралмасы үшін карантин талаптарын бұзуға болмайды. Бұрынғы әдетке басып, табиғат аясында демалыс ұйымдастырған жандарды құрықтау үшін төтеншеліктер мен полиция қызметкерлері бірлесе рейд шарасын ұйымдастырыпты. Шара барысында орман алқабында өрт жағып, қауіпсіздік ережелерін сақтамаған 2 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Тақырыпты Құрақ арна тілшісі сабақта берсін. Демалыс күндері орманда қауіпсіздік ережесімен карантин талаптарын бұзған жандарды анықтау мақсатында төтеншеліктер мен полиция қызметкерлері арнайы рейд шарасын ұйымдастырды. Оның нәтижесінде 2 адам орманда өрт қауіпсіздігін сақтамаған үшін жауапкершілікке тартылып, сал мамандары жалпы карантин талаптарын 800-ден астам адамның бұзғандығын айтады. Жалпы төтенше жағдай кезінде 823 адам карантин талаптарын бұзды. Тәртіп бұзған жандардың 28-іне ескерту беріліп, 128 азаматқа айыппұл салынып, 270 тұлға 3 күннен 15 күнге дейін қамауға алынды. Сондай-ақ карантин кезінде қоғамдық орындарда 521 адам мас күйінде ұсталды. Жалпы 2020 жылы Орал қаласында 68 өрт оқиғасы тіркелген. Сала мамандары қызыл жалынның зардабынан биыл 2 адам қаза тауып, 5 азамат түрлі жарақат алды дейді. Тұрғын үй секторында қауіпсіздік ережесін сақтамаудан қызыл жалын тұтанса, орман алқаптарында от жағудың салдарынан өрт тіркеліп отыр. Қаланың тұрғындарынан көктемгі кезеңде орманға немесе далаға демалысқа шығу кезінде өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау қажет. Орман алқабына шыққан кезде өртті жақпауға немесе жаңағы көп дайындаған кезінде де мүлдем өрт жақпау сұралады. Сала мамандары орман алқаптарында өрт болмасы үшін рейд шараларын келешекте де жалғастырмақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК ақыры 2 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында 220 отбасы полицияның есебінде тіркеуде тұр. Бұл отбасыларда бірнеше бала тәрбиеленіп жатыр. Карантин кезінде күндіз-түні үйде болатын ата-аналар кейде бала өміріне нұқсан келетін әрекеттерге баратыны өкінішті. Атап айтсақ, көп жағдайда осындай полицияның есебіндегілер ішімдік ішіп, үйде жанжал шығарып, баланың берекетін алатыны бар. Келеңсіз жағдайларға жол бермеу мақсатында Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің ювеналдық полиция инспекторлары есепте тұрған отбасылармен жұмысты бір жола қойып, олардың барлығын бақылауға алған. Бұл туралы ювеналдық полиция инспекторлары мәлім етті. Карантин кезінде 18-ге толмаған балалардың отбасылық зорлық-зомбылықтың құрбанына айналуы басты мәселе. Қазір ата-аналар толығымен үйде. Алайда кейбір ата-аналар бала алдындағы міндетін толық өтеуге құштар емес. Мәселен, ішімдік ішетін, үйде жанжал шығаратын отбасылар бар. Осы облыс бойынша 220 жанұя полиция есебінде тіркеуде тұрса, сол отбасыларда 414 бала тәрбиеленіп жатыр. Олардың тыныштығы мен қауіпсіздігі полицияның бақылауында. Карантин уақытында кәмелеттік жасқа толмаған балалармен отчетте отырған бақылауда солармен жұмыстанып жатыр. Онлайн режиммен соткімен немен алып, себебі біздер қазір үйлеріне барып тексеріп нете алмаймыз карантин уақытында. Сол себептен біздер бақылауда тұрған балаларды солай немен WhatsApp арқылы қарап
сұхбаттасып, жұмыстанып атырк. Карантин кезінде ювеналдық полиция өкілдері жағдайы төмен отбасыларды аралап, әлеметтік көмек көрсетіп жүр. Қазір жұмыссыз қалып, қиындық көріп отырған отбасыларға азық түлік апарып, әрі сол үйде тұрып жатырған балалардың жағдайын бақылайды. Бұл жұмыс бұрынғыдай емес, қиындық туғызып отыр. Бірақ учаскелік полиция өкілдері әлеметтік желілер арқылы байланысқа шығып, баланың жағдайын назарда ұстап отыр. Сотрудниками местной полицейской службы выявляются. Ювеналды полиция өкілдері әлеметтік тұрмысы төмен отбасыларды қадағалауда ұстаймыз. Біз кезекті рейд барысында оларға әлеметтік көмек көрсетеміз. Карантин кезінде толық емес отбасыларға, жалғыз басты әйелдерге, көп балалы аналарға қолғабыс етіп жатырмыз. Біз оларды тек есепке алып қана қоймай, қажетті көмекті де көрсетеміз. Ювеналдық полиция өкілдері карантин кезінде облыс бойынша бірнеше отбасыға әлеметтік көмек көрсеткен. Ол жұмыстар алда да жалғасатын болады. Жанат Күшкінбай, Мируат Жаппаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтары легі осындай болды. Сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК 42. Дневной выпуск новостей. Проблема фермеров решена. Урожай не выбросит, как обещали люди, просившие помощь у государства. Из-за режима ЧП многие не могут продать свой урожай. Овощи гниют и идут на выброс. Реализовать выращенную капусту в пределах ЕАЭС, как раньше, не получается. Сотни тысяч тонн урожая могли погибнуть. Это и труд фермеров, и большой убыток государству. Это видео обошло весь интернет. Фермеры Туркестанской области обратились напрямую к правительству с просьбой помочь. Проблема в том, что урожай капусты приходится выбрасывать в буквальном смысле слова. В условиях ЧП продать выращенные овощи оказалось некуда, вывести на рынке СНГ, как раньше, не получается. К тому же спрос упал из-за закрытия магазинов, рынка и общепита. Проблема у нас. Салам алейкум. Капуста уже готова. Вот она. Готовы. Реализации никак не можем сделать. Документы не дают. Документы не дают нам вывоз. На своем рынке людей нету, чтобы его истока не сдашь. Еще на днях этот вопрос поднимался на заседании правительства с участием акима Туркестанской области и премьера. Капуста в жөнде. Өткенде айтқанбыз, 300 000 тонна капуста қазір өсірілді, өндірілді. Насчет капусты мы говорили уже. 300 тысяч тонн мы вырастили, но сейчас спрос из России резко упал. Мы заключили меморандум с областями, но у нас есть проблема по сбыту этих 300 тысяч тонн. Цена за килограмм капусты снизилась до 10-15 тенге. Фермеры возмущены. Какая есть возможность решить этот вопрос? Может решить вопрос с российскими логистическими компаниями и регионами. Сейчас готовы 250 тысяч тонн. Надо как-то разместить, а то будет большая проблема. В ответ акиматам областей поручено закупить ранее спелую капусту у фермеров, использовав для этого деньги на счетах СПК в каждом регионе. Ожидается, что с полей будет собрано 300 тысяч тонн капусты, и, как пояснил Минсельхоз в интервью нашему каналу, Россия тоже закрыла свои границы, а именно туда предназначена львиная доля ранней капусты. К тому же у нас на дистанционный режим перешли многие организации. Общепит закрыт, отсюда и снижение спроса на овощи. Соответственно, в связи с этим снизился спрос на капусту. В настоящее время запрета на вывоз овощей нет, кроме картофеля. При этом на семенной картофель вывоз квотируется. Вопрос экспорта стал еще актуальнее с момента введения режима ЧП. Закрытие границ – мера вынужденная и непопулярная, но за этим стоит главная цель – забота о населении. В целом на поддержку сельского хозяйства намерены выделить 1,6 миллиарда тенге для проведения весенне-полевых работ второго сева. Гульнар Умаров, Олег Писаренко, ТДК 42. В Западно-Казахстанской области очередное послабление карантина. Открылся ряд предприятий, в их числе непродовольственные магазины, медицинские центры, рекламные агентства, адвокаты, нотариусы и ломбарды. Продовольственные рынки и крупные торговые центры остаются закрытыми. Их открытие планируется на более поздний срок. В управлении предпринимательства и индустриально-инновационного развития отметили, что бизнесмены будут освобождены от налогов и получат льготные субсидии. Запускают свою работу уже такие предприятия, как непродовольственные магазины до 500 квадратных метров, ломбарды, стоматологические услуги. Но они все по записи, парикмахерские также. Для того, чтобы им начать свою работу, они должны обязательном порядке зарегистрироваться на сайте stopcovid.kz. Также они должны соблюдать требования санитарных норм.
Административные штрафы на сумму более 400 тысяч тенге наложены на жителей Западно-Казахстанской области в период карантина. Несмотря на наказание, в денежном эквиваленте люди продолжают пренебрегать правилами. Сейчас наиболее частым нарушением является розжиг костров и несоблюдение общих правил пожарной безопасности. С начала текущего года на территории Уральска зарегистрировано 68 пожаров, в том числе зафиксирован и один лесной пожар. Сотрудники ЧС предупреждают, на период действия режима чрезвычайного положения розжиг костров запрещен. С наступлением жаркой погоды и вовсе шутить с огнем не стоит. Управлением по ЧС сотрудниками совместно с местной полицейской службой проводятся в лесных массивах, также в жилом секторе рейдовые мероприятия. При выявлении нарушения правил пожарной безопасности граждане будут привлекаться к административной ответственности. При проведении последних рейдовых мероприятий в лесных массивах в первые дни мая выявили двоих нарушителей. Их привлекли к административной ответственности и наложили штраф размером в 10 МРП. Немалую часть населения успели привлечь за распитие алкоголя в общественных местах. В ходе проведения рейдовых мероприятий выявлено 551 административное правонарушение за распитие алкогольных напитков и появление в общественных местах в пьяном виде, из которых в отношении 498 граждан наложено административные штрафы, и в отношении 53 применен административный арест. Специалисты правоохранительных органов убедительно просят граждан не нарушать общественный порядок. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. 10 гектаров степи и леса сгорели из-за костра отдыхающих в Западно-Казахстанской области. Об этом сообщили в департаменте по чрезвычайным ситуациям. Сообщение о пожаре в пригороде Уральска поступило около 15 часов 30 апреля. Ситуацию усугублял сильный ветер. Горела сухая трава на площади в 7 гектаров в районе садового товарищества «Яйкайдин». Огонь перекинулся в лесную зону, охватив 2 гектара. После начала возгорания люди на машине покинули место происшествия. В тушении пожара приняли участие 64 сотрудника ДЧС и 15 единиц специальной техники. Удалось предотвратить угрозу распространения пожара на населенные пункты. С начала пожароопасного периода в области зарегистрировано 2 лесных пожара и 92 природных возгорания на общей площади 927 гектаров. Чаще всего причиной возгораний становятся люди. В 2 раза увеличились факты бытового насилия в Западно-Казахстанской области. Об этом сообщают инспекторы ювенальной полиции. Предположительно, причиной такого роста стала самоизоляция. Как правило, это происходит в неблагополучных семьях. О том, как с ними работают, расскажет наш корреспондент. На сегодняшний день в Западно-Казахстанской области на учете состоят более 220 неблагополучных семей. В них воспитываются свыше 400 несовершеннолетних. В условиях ЧП и карантина все члены семьи находятся круглосуточно под одной крышей. От этого очень часто происходит разногласие, говорят инспекторы. А уж если хотя бы один член семьи любит принять на грудь, проблем будет еще больше. А полицейские не всегда могут зайти в дом к так называемым тихим алкоголикам. Поэтому предотвратить преступление удается не всегда. К сожалению, с момента объявления чрезвычайного положения на территории республики у нас с 16 марта по сегодняшний день резко увеличилось количество обращений, звонков в органы внутренних дел именно по фактам насилия, бытового насилия в семье. И если ранее мы в течение месяца, допустим, за каждый месяц могли так сказать, что порядка около 300 вызовов поступают, то за этот период у нас свыше 600 вызовов поступило только именно по вот этой линии. Мониторинг в таких семьях ведется ежемесячно, но сейчас во время карантина посещать их не получается, поэтому инспекторы ведут контроль на расстоянии. В данный момент период времени карантина мы их проверяем как онлайн-режим. Через WhatsApp онлайн-режим с ними проводим профилактическую беседу. Ведется также патрулирование на улицах и во дворах. Детям находиться в ночное время суток на улице без взрослых запрещается. Родителей или законных представителей ждет штраф. И такие случаи уже были. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.